көмектестіңіз жарай ма? Ал кетіңіз е. Келген адамнан жәрдем сұрап, темір төсекте жатқан 21 жастағы Динара айтпағы ауруханаға апарыңдар, емдеңдер дегені. Қарс төсекте жатқан 26 жастағы Дана, оның да денесі тартылып солып қалған. Өзі өзгенің көмегінсіз қозғала алмаса да, сіңілісін ойлап, көмек берсем деп қояды. Екеуі де бірінші топтағы мүгедек, көбінесе терезеге телміріп отыратын екі қыздың күтімі 30 жастағы ағасы Даниярдың мойнында. Қыздарға мен мысалы емші емеспін, медицина арқылы білімдер менде жоқ. Содан бері үкімет па немесе кәсіпкерлер көмектесе бір мысалы осы мен қарындастарымға реабилитационный программалар керек. Аяқтарын жөндеп, денсаулығын қарап жөндеп, денсаулық диагностикан жасап, психикасын жөндеп бір маған сондай сөздер ят айту, бірақ та бір енді бізде жағдайымыз жоқ, бір қапшығайға барып келуіме алакөлге бір санаторийма бір мысалы үкімет мүгедектерге бірінші топ болса да сондай санаторийма бізде сондай жоқ, мен білемін. Тағдырдың тауқыметіне мойынсұнған Данияр қос қарындасын емдетсем, сауықтыру орындарына апарсам дейді, бірақ тұрақты емдеу шараларын жүргізуге қалтасы көтермейді. Екі қарындасына ай сайын берілетін жәрдемақы отбасындағы 5 адамнан аспайды. Дана мен Динараның мүгедектігін растайтын құжаттары болғанмен, қант диабеті, бауыр циррозы сынды ауруларға шалдығып, психикасы шаршаған анасы Гүлжанның әлеуметтік көмек алатын құжаты жоқ. Өзін өзі өлтірмек ниетпен тамырын қиып, көпірден секірген інісі Дамир осы уақытқа дейін жеке басын растайтын куәлікті алмапты. Жәрдемге мұқтаж отбасының жағдайын естігендер көмек қолын созуда. Даниярға риза болып отырмын. Данияр сияқты жігіттер бізде өте аз. Тіпті былай бауырларына, ауру бауырларына қарамақ түгіл, ата-аналарын тіпті мен көрмейтін балалар бар да. Мен Даниярға алғысымды білдіремін. Бірақ неге олай көбейіп кетті? Біздің мемлекетіміз сонда мүгедектерді далаға лақтырып тастай ма? Неге көмек бермейді деген сияқты ой мені мазалатты. Жығылғанға жұдырық, бұл отбасы баспанадан да айырылып қалуы мүмкін. Нағаш әжелерінен қалған пәтердің құжатын туыстары психикасы шаршаған анасына қол қойдырып алып кеткен. Коммуналдық қызметтің қарыздары да көп жылдар төлемей келеді. Күңгірт бөлме, күлімсі иіс, шашылған заттар мен кір басқан төсеніштер. Біресе тұңғиыққа батып, басын темірге төсеп телміріп қалса, енді бірде тоқтаусыз ыңырсып сөйлей беретін қос қызға лас жер ауру үстіне ауру жамап жатқандай. Менің мамамның сіңлісі Керімкулова Айгүл. Ал мысалы мен олмен әңгімелескенде айтсам, сіз неменеге менің мамаммен нотариус шақырасыз, өз атына қолхат аласыз. Мен мамамын, мен туған балам болам. Мен өзім жүгіріп документтер жөндей салсам десем, ол Керімкулова Айгүл маған Алла куә, мен былай естідім, маған айтқан, ол саған пәтер қалмайды, біз оны сата саламыз, сендерге қалмайды деп. Содан бері енді не істейміз деп, қолам не келеді? Динара мен Дананың ағасы медбикелік жәрдем мекемесіне апарып та, алайда ол жердегі күтім жақсы болмай, қарындастарым арықтап шөгіп кеткен соң шығарып алдым дейді үйдің жалғыз асыраушысы. Тағдырдың қиынсынына шыдап келе жатқан жас жігіт отбасындағы 4 адамды емдейтін мемлекеттік мекеме болса, құжаттарымызды заң аясында реттеп берсе дейді. Ал Әуезов аудандық әкімшілігі Әлжуаз отбасының жағдайын жақсы біледі, бірақ толыққанды мәліметпен жәрдем беруге әлі дайын емеспіз деп жауап қатты. Әмірболат Құсайынұлы, Әсет Құндақбаев, Алматы телеарнасы.